Көп рет біз достарымызды, туыстарымызды, отбасы мүшелерін мойындарында кішкентай ісік бар екенін байқаймыз. Және бұл олардың денесінің бір бөлігі деп есептеледі. Және сіз білесіз, олардың мойыны осындай. Көп жағдайда оларда қарапайым қалқанша безінің түйіні болады. Мойында қалқанша безі орналасқан, оның ішінде кішкентай ісік бар. Сондықтан тамақ сәл шығыңқы көрінеді. Бұл қарапайым түйін. Және олар бұрын көптеген дәрігерлерге барған кезде олар тексеріп, мәселені анықтау үшін ультрадыбыстық сканерлеу жасатады. Ультрадыбыстық сканерлеу түйінді көрсетеді және бұл түйін қатерлі емес, өте қарапайым түйін. Және көптеген дәрігерлер алаңдамауға, оны жай қалдыруға кеңес берген болар еді. Сонымен енді бұл күту аяқталды. Енді қалқанша безінің түйіні. Өміріңіздің кейінгі кезеңінде қатерлі ісікке айналуын күтудің қажеті жоқ. Содан кейін қалқанша безін алып тастауға барудың қажеті жоқ. Оған дейін түйінді көргенде, енді біз оны аралас радиологиямен тыртықсыз күндізгі күтіммен емдей аламыз. Және келесі күні жұмысқа қайта орала аласыз. Сондықтан бұл сіздің күнделікті әрекетіңізге кедергі келтірмейді. Және бұл процедура өте қарапайым. Қалқанша безінің түйіндерін емдеу үшін аралас радиологиядан түсінуға болатын екі негізгі емдеу әдісі бар. Біріншіден, егер сізде кішкентай түйін болса, біз түйінге кішкентай ине салып, оны күйдіреміз. Бұл терминология абляция деп аталады. Абляцияда жылу пайда болады. Өте шағын аймақта 3-5 мың жылу түйіннің ішінде пайда болады. Және бұл түйін 1-3 ай ішінде кішірейіп өледі. Емдеудің тағы бір түрі эмболизация болып табылады. Эмболизацияны қашан қарастырамыз? Енді егер сіздің қалқанша безіңізде бірнеше түйіндер болса және бүкіл мойын шығып тұрса, біз барлық түйіндерді күйдіре алмаймыз. Бұл өте қиын процедура. Осы уақытта біз бірнеше түйіндерге қан жеткізуді тоқтатуды жөн көреміз. Сондықтан бұл түйінде қоректену жетіспей және түйін кішірейе бастайды. Бұл өте қарапайым процесс. Бұл ұзақ уақытта ауруханада жатуды қажет етпейді. Мойнымызда ешқандай тесік болмайды. Ешқандай тыртық жоқ. Және бұл өте озық технология қолданылады. Эмболизацияда біз қалқанша безінің қанмен қамтамасыз етілуіне кіреміз, ал абляцияда біз терден тікелей түйінге кіріп оны күйдіреміз. Сондықтан мойныңызда немесе достарыңыздың, отбасыңыздың, туыстарыңыздың мойнында түйін көрсеңіз, оны елемеңіз. Алдымен істеу керек нәрсе ультрадыбыстық сканерлеуді өткізу. Сол сканерлеуде біз қанша түйін бар екенін, олардың орналасқан жерін және қай категорияға жататынын білеміз. Содан кейін сізге фнәк қажет болуы мүмкін. Бұл жұқа ине цитологиясы. Мұнда кішкентай ине енгізіледі. Және біз бұл зақымның қатерлі ісік екенін немесе еместігін білеміз. Зақымның түрін білгеннен кейін емдеу жоспарланады. Және бізде ең озық тыртықсыз күндізгі күтім процедурасы. Бұл қалқанша безді абляциялау және эмболизациялау. Егер сіз осыған лайықты үміткер болсаңыз, бізде Апалло ауруханаларында заманауи қондырғы бар. Рахмет.